нәрестенің алғашқы қозғалуы бірінші босануларда 20 аптасында сезеді. Одан кейін нәрестенің салмағы жаңағы 28 аптада білінеді. Қанша салмақта еді? Одан кейін бірінші өзіде 12-14 аптада болады. Одан кейінгі екінші өзіде 22-24 аптасында болады. Бірінші өзіға түсудің мақсаты айта аласың ба? Ең бірінші өзіға түскен кезде жаңағы баланың жүрек соғуын, баруын, бар жоғын білуге болады. Ақаулығын білуге болады, да? Потому что бұл жерде сұрақ қандай ең негізгі жүктілікті ары қарай жалғастыруға болады деген осындай сұраққа бірінші жолда айтуымыз керек. Хорошо, сіз нәрестенің алғашқы қозғалуын екінші босанушылар 18 аптасында жаңағы ананың өзі сезеді. Пациентаның қызметінің басталуы ол 14-16 аптасында болады жүктіліктің. Және декреттік демалысқа ананың шығу мерзімі 30 аптасында жүктіліктің. Және үшінші ұлдызы 32-34 аптасында түсіріледі. Хорошо, хорошо. Так, декреттік демалысы қанша уақыт демалады әйелдері жұмыс істеп жүрген? 30 аптада шықса, 126 күн босанғанға дейін, одан кейін 126 күн. Сонда 126 күн. Хорошо. Так. Енді осы диагностикаға есепті дайындап, содан кейін оған тезірек жауап беріңіздер. Так, мына парақтарымды ұмытпаңдар, да? Белгілеп отырсыңдар ғой бөлімдерді, да? әйел адамның оң жағына тұрып, бірінші жатыр биіктігін анықтаймыз. Және екінші позициясы, науқастың позициясы. Бірінші бір жағын ұстап тұрып, екінші жағын басып көреміз. Бұл баланың позициясын анықтау үшін сол жағы тегіс болатын болса, онда бірінші позицияда және екінші жағын басып көреміз. Егер екінші жағынан бұтыр байқайтын болса, бұл аяқ қолдары деген сөз. Бұл
оң жағында арқасы болса, екінші позиция, сол жағында арқасы болса, бірінші позиция. Есіктен сендерде үшінші тәсіл, ол жатуын аптаймыз, нәрестенің жатуын аптаймыз. Ол үшін жоғары жағынан астыңғы жағын басып, қолымызбен басып көреміз. Егер қатты қозғалмауы болса, ол басы деген сөз. Біздің есепте нәресте басымен келіп тұр, қатты қозғалмау деп жазамыз. Және басып көремізді, егер жұмсақ болатын болса, ол жамбасымен келіп тұр деген сөз. Және төртінші, ол уақытын анықтай, босаның уақыты қасаға сүйеп пен жатыр ортасын басып көремізді. Егер жоғал, тіреліп қалатын болса, ол баланың басы деген сөз, босаның уақытысы келген. Қабылдаймыз ба? Ішкі мүшелеріне патологиялық өзгерістер анықталмады. Қынапты айналарымен тексергенде қынап пен жатыр мойнының шырышты қабаты көгерген. Бимануалды зерттеу сыртқы жыныс мүшелері дұрыс дамыған. Қынаптар жатыр антифлексио, антиверизио орналасқан. Қаз жұмыртқасының көлемінде үлкейген жұмсақ құрылымы бар, бірақ зерттеу барысында ол тығыз болады. Жатыр қосалқылары қалыпты. Бұл жерде тапсырма, бірінші жүктілік мерзімін және босану күнін анықтаңыз дейді. Бұл жерде жүктілік мерзім бойынша мен есептегенде ол 3-ші шілде күні әйелдер кеңесіне жүгінген болса, соңғы етекір 8-ші мамыр болса, 8-ші мамырдан акушерлік есеп бойынша алдағы 3 ай мерзім алға қарай аламыз. Сол кезде бізде арқа қарай аламыз, арқа қарай алғанда бізде 8-ші ақпанға келеді. 8-ші ақпанға 7 күнді қосып, есептегенде бұл кісіде 15-ші ақпанда босану күні болады. Және бұл кісінің жүктілігі 7-8 апталыққа келеді. Және бұл жерде жүктілік мерзімі анықтауға қосымша әдістер болғанда, бұл жерде жаңағы гормондар. Тексергенде фариалды гонадотропин, бұл жаңағы әйелдер өздері тексереді, үйінен жаңағы тест арқылы сол кезде сол гормон бөлінеді, және пальпация жасау, аускультация, және жаңағы УЗИ скринингтер арқылы тексеруге болады. Манипуляция болғанда фантомды айнадағы жыныс мүшелерін, жыныс мүшелерін зерттеу әдістері әсер көрсетеді. Бізде қазір әйелдің жыныс мүшесін айнамен тексеру әдісінде бұның мақсаты жаңағы жатыр кішінің әйелдің сыртқы жыныс мүшесінде жаңағы аурулардың, жарақаттардың болмауын қараймыз. Ең бірінші, біз науқасқа іс-әрекет алгоритмін түсіндіреміз, оның ризашылығын аламыз, және де оның орындыққа отыруын сұраймыз. Ол кісіге екі аяғы арасында шығу керек, және де астына клеонканы төсейміз. Содан соң бір қолданатын айнаны аламыз, қолымызды гигиеналық деңгейде өңдегеннен кейін перчатканы киеміз. Және әйелдің оң жағына шығып тұрып, сол қолымыздың бірінші екінші саусақтарымен сыртқы жыныс ернеулерін ашамыз. Және де айнаны бірінші түзу енгіземіз, одан соң көлденеңіне ауыстырамыз. Одан кейін көтергіштің арасын жайғаны басып тұрып, айнадан жаңағы жыныс мүшесін көруге болады, одан жатыр мойнының пішінін. Жаңағы патологиялық өзгерістер, аурулар болмаған, одан соң қайтадан айнаны түзу қалыпқа келтіре отырып, осылай көлденеңнен шығарып аламыз. Одан соң келесі қай белгісін көресің осы айнамен қалғанда? Көгерген. Қабылдадық па? Иә. Оған бәріне біз...
Шараларын көру,
білу, босанудың кезеңдерін, содан кейін қауіпсіз ана деген осындай жоспар бойынша осы біздің сабағымыздың мақсаты осыған арналған. Хорошо. Қалай ойлайсыңдар? 280 күн біледі ол біздің ем хромосомаларымызда. Ең негізгі негізгісі біледі, да, что адам 280 күннің ішінде дамып жететін екен. Жатыршілік мерзімі осындай болу керек. Енді 280 күн аяқталды дейді, да? Босану немен басталады? Толғақ дейсіңдер, да? Вот өзім айтып қойдым, да? Толғақ неден басталады? Хорошо, тағы не? Қандай ой бар? Неге әйелге толғақ именно 280 күн біткеннен кейін толғақ келе бастайды? Неге? Себебі бала уже 7-7. Оны кім біледі, де бала жетіліп тұрғанын? Мы біледі. Значит, біздің организмымыздың барлық процестерін, ауру жағдайын, қалыпты жағдайын не болсын, оның бәрін реттейді. Мы реттейді. Жүйке дейміз, орталық жүйкемен, содан кейін нейрогуморалды дейміз ғой, да? Дұрыс айтасыңдар, гормондар реттейді, да? Значит, барлық процестер қалыпты өту үшін біздің ең алдымен жүйке жүйеміздегі процестер дұрыс өту керек. Соған оған бағынатын гормонды заттарымыз, гуморалды регуляция дейміз ғой, да? Осы да осыған бағынып, дұрыс гормондарды бөлу керек. Егер осы процесте бәрі дұрыс өтсе, сонда ғана әйелдің дұрыс жатырында жатыр оған жауап беріп, жатырда мы жоқ дейміз, да? Соған ғана бағынып, жатыр толғақ береді, да? Толғақпен жиырылады. Значит, осындай ми болатында, ми жағдайда қандай өзгерістер болады? Осыны біз айтамыз, босану доминанты дейміз, да? Жүктілік пайда болған кезінде бізде адамның, әйелдің ми қыртысында именно бала енген жағында. Егер бала, скажем, жатырдың оң жағына еніп тұрса, онда әйелдің ми оң жақ ми қыртысында жүктілік доминанты қалыптасады, да? Енді ол жүктілік доминанты и босану доминантының айырмашылығы не? Жүктілік доминанты дегеніміз ол арналған жүктілікті сақтауға. Оны біз айтамыз, ол клетканың түйіні ғой, да? Значит, клетканың түйіні ол тормоз клетка деп айтылады, да? Ну, кішкене грубо айтып отырмын, да? Значит, тормоз клеткалар ол барлық процестерді басып келеді, да? Әйел баяу жүреді, ешқайда жүгірмейді, асықпайды, карьерасын қояды. Ол тек қана оның төл организмі именно жүктілікті сақтауға дайындалған, да? Осы 9 айдың ішінде дейміз, да? Оның жүктілікті сақтау периоды осы мида қалыптасқан жүктілік доминанты болады. Сонда кейін босану басталу үшін осы тормоз клеткалар енді қандай клеткаға ауысады? Қозы клеткаларға ауысады. 9 айдың ішінде бәрін басып келген клеткалар енді босануға жақындаған кезде олар наоборот қозу процестерді бастайды. Сол осы қозы клеткаларды енді біз айтамыз босану доминанты деп айтамыз, да? Босану доминанты. Сол бұрынғы клеткалар, тормоз беріп тұрған клеткалар енді анадай қозатын клеткаларға ауысады. Қай мерзімдері деп ойлайсыңдар? Ну, кішкене кешірек, наверное, да? Негізінде где-то 30-35-36 апталарында жүктілік, егер босану, егер 41 аптасында болатын болса, бір ай бұрын, да, вот кейде айтады ғой, ай толғағы басталды деп әйелдеді. Сонда бір ай бұрын, где-то 35-36 аптасынан бастап, әйелде уже миы дайындала бастайды осыған, да, ана күрделі процеске босануға ақырындап дайындала бастайды. И ол жерде босану доминанты қалыптасады. Түсінікті ғой, да, босану доминанты не екені, да, ол уақытша пайда болған, именно қалыпты осы физиологиялық процес өту үшін, босану қалыпты өту үшін, да, осындай жүйкеде осындай өзгерістер болады. Ол клеткалар өзгерістер жасалмайды, да, олар әсер береді төменгі ішкі бес секреция бездерге әсер береді, гипофизге әсер береді, гипофизден гормондар бөліне бастайды, да, сонда анадай әйелдің толғағы дұрыс басталу үшін, да, әйелдің дұрыс толғағы басталу үшін, босану басталу үшін осыған бағына организмде өзгерістер басталады, да. Во-первых, гормондар дейміз, да, гормондар өзгереді. Қандай гормондарды білесіңдер? Гормон. Традиция была часть, если бы
бойынша ол шетелгі бишоп кестесін өзгерісімен жасалған осы кесте бойынша жатыр мойнының жағдайын біз бағалаймыз. Да? Сонда 9 айдың ішінде ештеңені түсірмей алатын, алып келген жабық жатыр мойны, білесіңдер, да? Жатыр мойны жабық тұрған кезінде оның ұзындығы 2,5-3 сантиметрдей, ішкі сыртқы өзегі жабық болып келіп тұру керек. Сондай ғана жатыр 9 айдың ішінде бізде жүктілікті сақтап бере алады. Енді осы ұстап тұрған осы жағдайды жатыр мойны мына босануға дайындалу кезінде ақырындап ол жұмсарады, да? Потому что бала енді осы жабық жерден шығу керек, да? Шығу үшін оның алдын ала жұмсару керек. Осы жұмсаруды пісіп жетілу деп, жатыр мойны пісіп жетілу деп осыны біз айтамыз, да? Так, пісіп жетілу мына жерде мына дәреже бойынша былай бөлінген. Сонда жатыр мойның пісіп жетілгені толық, егер осы таблица бойынша 6-8 балл жинап тұрса, онда жатыр мойның пісіп жетілген деп айтылады. Мына жерде көріп отырсыңдар, жатыр мойның тығыздығы, ұзындығы, өткізгіштігі орналасуы анықталынады, да? Осыны айырда қынамын зерттеген кезінде жай ғана ой жатыр мойны бар деп қана қоймай, тағы да біз жатыр мойның бағалауын да білуіміз керек, да? Ол сендердің ертеңгі жұмыстарыңда ең алдымен әйел дайын ба, дайын емес па босануға, да? Вот осыны сендер жатыр мойның пісіп жетілуін анықтау арқылы біле аласыңдар, да? Сонда жатыр мойны дайын, піскен, жетілген деп айтамыз қай кезде. Осы кесте бойынша 6-8 балл жинап тұрған жатыр мойны дайын деп айтамыз. Бұл дәрі әлі босану емес, қыздар, да? Бұл тек қана сол қанша дедім, 35 аптадан бастап 40 аптаға дейін әйел әлі бір ай жүреді. Сол бір айдың ішінде осындай өзгерістер организмде ақырындап осы доминантаның реттеуімен осы процестер бәрі жүре бастайды. Так, содан кейін пісіп жетілген жатыр мойны айтуға ақылы, и содан кейін ортасында мына мерзімде жүктілігі 40 аптаға толған кезінде бізде бір қысқантай кішкентай ұзақ уақыт кезең бар, оны біз прелиминарлы кезең деп айтамыз, да? Оның жерде жазылмаған прелиминарлы кезең дегеніміз ол кәдімгідей ешқашанда жатыр жиырмаған бірінші босанушыда дейік, иә? Даже екінші босанушы әйел адам 1-2 жыл тумаған әйелдің ешқашан жатыр жиырмаған жатыр кәдімгідей анадай жиыруына ол үйрену керек, да? Соны осы прелиминарлы кезеңді басқаша үйрену, толғаққа үйрену, жатырдың өзінің жаттығу кезеңі деп солай айтуға болады. Ол ұзақ болмау керек, где-то примерно 3-6 сағаттың ішінде әйелге кәдімгідей күшті-күшті толғақтар келеді. Бірақ ол толғақтар жатыр мойын ашпайды, анадай ретсіз толғақ дейміз, да? Ретсіз, ретті толғақтың айырмашылығы не? Қалай білесіңдер? Ретті ол ретсіз ол солай солып келуі мүмкін, да? Арасы әртүрлі болып келеді, да? Бірден 5 минуттан бір 10 минуттан кейін сондай толғақ келеді. Сонда мына қысқа кезеңде, прелиминарлық кезеңде отырып, сол жерде осындай ретсіз толғақтар болады. И содан кейін енді нақты босану басталды деп қай кезде айтамыз? Өзі келіп тұр. Ретсіз толғақ, ретті толғақпен, да? Сол ретті толғақ дегеніміз ол қандай толғақ, қайдадан қаталып берді? Ретті толғақ. Бір уақытта тоқтамай келеді. Негізінде біз айтамыз 10 минутта 2 толғақ. 10 минутта 2 толғақ. Егер әйелде 10 минутта 2 толғақ келе берсе, әр 10 минутта 2 толғақтан, значит, ол уже босану басталды деп айтамыз. Ол дайындық емес, ол прелиминарлық емес, ол кәдімгідей уже босану басталды. Осы уақыттан бастап біз босанудың мерзімін уақытын береміз, уақытын санаймыз. Босанудың қанша кезеңі бар? 3 кезеңі бар деп. Жиырма бастайды. Значит, жатырдың жиырылуы өзінің анандай именно тек қана жатыр, наверное, осылай ғана басқа жерде жүктілік дами алмайды, тек қана жатырдың иттері осындай жасай алады толғақты. Значит, жатырдың бұлшық иттері оны потом кейінірек терең оқыған кезінде ретракция, дистракция айтамыз, да? Бұл жерде контракция дейміз, значит, ол бұлшық иттердің жиырылу, өзара тартылу и содан кейін былай жан жаққа ашылу, да? Осының нәтижесінде жатыр мойны ашылу керек. Тағы да осы процессте тек қана жатырда дұрыс өте алады, да? Да. Можно еще можно. Значит, жатырдың жиырылуы қалай
қалай ойлайсыңдар? Ол жатыр бірден былай жиылып қалса, бала туыла ма? Туылмайды, да? Значит, ол кәдімгідей анандай босану күші туылға, ол кәдімгідей как бы итеретіндей солай арналу керек, да? Осыған арнайы бізде мына түсініктеме бар, оны біз айтамыз градиент. Төмен түсу градиент бойынша, да? Значит, жатырдың, на, адамның жүрегі жиырылып жатқан кезінде, білесіңдер, жүректің ішінде бізде водитель ритма дейміз, да? Вот жүргізуші бар, да? Сондай жүргізуші босану кезінде әйелдің жатырында қалыптасады. Ол жүргізуші ең басты, ең басты жерде, қай жерде вот толғақ басталатын, жиырылу басталатын жері негізінде орналасу керек, әне көрсетіліп тұр, нүктемен қай жерде жатырдың бір бұрышында. Ол бұрышы негізінде жатырдың оң бұрышында болады. Сол жерден ақырында жиырылу күші көбейіп, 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 үсті жағы жиырылып, потом төмен жаққа ақырында түседі. И түскен кезінде ол уже баяу түседі. Сонда ғана ішіндегі зат төмен итерледі, жар жағы былай тартылып, жатыр мойны ашылады, да? Сондай ғана болу керек. Оны сендер кейінірек түсінесіңдер. Біз бұл сонымды манадай ауытқыларын өткен кезінде кейде мына айтып отырмын ғой, пресмейкер дейді бұны, да? Водитель ритма дейміз ғой, да? Вот именно мына вот қозу нүкте, ол қозу нүкте кейде дұрыс емес жерде орналасып қалуы мүмкін. Кейде жатырдың төменгі жағында орналаса, вот представьте, да? Онда жатыр астыңғы жағынан жеміп, ішіндегі затты төмен түсірмей, апарып ішіне жоғары итеріп тастайды. Онда әйел туа алмай қалады. Значит, қалыпты жағдайда ондай ритм тек қана писмейкер деп отыр, осы затты біз писмейкер дейміз, да, анандай қозу нүктені, ол тек қана жатырдың оң жақ бұрышында қалыпты жағдайда орналасу керек. Толғақ тек қана үстінен ғана басталу керек, үстінен ғана басталып төмен түсірген кезінде, сонда ғана жатыр мойны ашылып, нәрсе дүниеге келеді, да. Так, сонымен де, значит, ол бәрі негізінде, наверное, тереңдеп біз практикада сағатта өтеміз, потому что можно көтеріп жіберуге. Значит, босанудың біз айтамыз ғой, жатыр мойны 12 сантиметрге ашылу керек, да? 12 сантиметр, да, ашылу керек. Сонда қарапайым түсінігімен айту болса, бір сағатта бір сантиметр деп солай жатып алуға болады, да? Егер біз тереңдеп біз айтып білеміз, да, ол кезең латентті, активті базаға былай бөлінетін кейінірек айтамыз, да? А сендер пока оны жалпы түсінік болу үшін былай жаттап қойыңдар, да? Значит, бір сағатта бір сантиметр болсын. Екінші босынушыларда бір сағатта бір жарым екі сантиметр болсын, да? Сонда бірінші босынушылар бір жатыр мойны қанша уақытта ашылады? Бір сағатта бір сантиметр. 12 сағат. Где-то 12 сағат дейін, да? Ну, көбірек, наверное, да? Где-то 8-10 сағат болсын, да? А екінші босынушылар, егер бір сағатта бір жарым екі сантиметр ашылатын болса, онда оларды ертерек бітеді, да? 6-8 сағаттың ішінде жатыр мойны ашылады. Ну, ол кішкене, егер терең айтатын болсақ, ол кішкене ондай емес екен, да? Значит, бірінші кезеңді біз бөлеміз латентті кезең, активті кезең деп айтамыз, да? Бұл жерде қарасаңдар, бірінші босынушыларда жатыр мойнының басында латентті кезең, ол жатыр мойнының ашылуы где-то 3-4 сантиметрге дейін уақытты айтамыз, да? 3-4 сантиметрге дейін жатыр мойнының ашылғанша, ол баяу ашылады, да? Где-то жарты сантиметр, бір сантиметр деп, да, қарқында. Содан кейін 3 сантиметрден бастап, ары қарай 10-12 сантиметрге ашылу, ол тез өтеді. Значит, активті фазасы 1,5-2 сантиметрде солай ашылатын болады. И поэтому латентті фаза дұрыс өту керек, и активті фаза дұрыс өту керек. Ну вот осы сіздерге жазып айтып отыр, да? Бірінші босынушыларда жатыр мойның где-то 10 сағатта ашылса, екінші босынушыларда где-то 8 сағатта жалпы, да, примерно жатыр мойны ашылу керек. Ол кезде болады әйелде толға. Енді мен тек сіздерге мынандай сұрақ, вот әйел 8 сағат толғада. Сендер практически барлықтар уже почти босанған қыздарсыңдар, да, білесіңдер. Сонда вот 8 сағатта әйел, әйелге қандай күтім береді? Беруіміз керек. Қалай бірінші, қандай әйелде проблема болуы мүмкін? Вот осы жатыр мойны ашылып жатқан кезінде тек әйелге толғақ келеді. Толғақты, біз тағы да нені ұмытып кеттік айтуға, да? Басында толғақ айтсыз болады дедік, да? Содан кейін орташа толғақ болады, содан кейін ол кәдімгідей өсіп-өсіп, соңында күшті толғаққа айланады. Басында айтсыз толғақ болып тұрған кезінде әйел оны даже байқамайды, жүру мүмкін, үйде жүріп қалуы мүмкін, да? Бірақ жатыр мойнына латентті кезең өткеннен кейін 3 сантиметр
сантиметрге жатыр мойын ашылғаннан кейін ары қарай толғағы қате өте ауыртпалы келеді, да? Сол кезде әйелдер обычно ой бала бізге неге перзентханаға жетіп келеді. Сонда проблемасы әйелде қандай осы кезеңде? Оған қалай көмек бере аламыз? Не үшін демалады әйел? Не үшін әйел демалу керек дейміз? Дұрыс айтасыңдар, жатыр жүріп тұрған кезінде қан айналымы дұрыс жатырда жүрмейді. Бала осы толғақ болып тұрған кезінде бала демалмай жатады ішінде. Байқұмы бала осының кезінде тұншықпау үшін арасында демалған кезінде әйел терен-терен демалу керек, айғайлай бермеу керек дейміз, да? Оның бәрін біз қашан үйретеміз әйелге? Жүктілік кезінде не деді? Психологиялық дайындау керек, психопрофилактика дейді, да? Сол кезде әйелді кәдімге үйретіп, жүктілік босану кезінде қалай өзінің тәртібі көрсету керегін, сол кезде бәрін айтамыз керек. Әйел біліп келу керек. Егер ол қорқып келетін болса, ол, конечно, айқайлап, жылап и демалмай, содан кейін баласы тұншығады, да, баласы тұншығып шығу мүмкін. И ол өзіне де зиян, да, тоже одан тез шаршап қалады, да, тез шаршап қалады. Осындай проблемалары, да, так, келесі ол босанудың екінші кезеңі. Бұл екінші кезең дегеніміз, нәресте бұл жерде босану жолдарынан жатыр мойны толық ашылғаннан кейін басталады деп тұрды. Жатыр мойны ашылғаннан кейін енді сол кезде ғана нәресте босану жолдарынан түсе бастайды. Жатыр мойны 12 сантиметрге ашылды ма? Енді сол кезде ғана ақырында баланың басы жамбас қатіреліп, жамбас қосынан өтеді. Сонда жамбас қосына баланың басы түскен кезінде ол қатты нәрсе неден әйелге күшіне келеді? Қалай ойлайсыңдар, неден күшінеміз? Неге күшінеміз? Тоғалтып тұра бермей ма тоғаққа? Тоғалтып күшіне қосыла. Бұлшық еттер жүйеді. Бірнеке қосады. Баланың басы жамбас қосына түсен кезінде, сегіз көздің бетіндегі нерв торларына қысым түскен кезінде әйелі өз-өзімен күшінгісі келеді. Сонда сенде оның байқайсында жай толғатып жатқан әйел бір кезгілде ақырында күшіне бастаса, біз айтамыз оны бұрын айтатын күшіну кезен деп солай айтатын бұл кезенді. Екінші кезен басталып жатқанын, басталғанын сол кезде сендер білесіңдер. Әйел өзі күшіне басталды. Егер толғақпен әйел ретте алмаса, күшінімен әйел ақырында ретте алады. Кейде біз оған күшінбей қойыңыз деп сұраймыз, бір дәлекейде күшініңіз деп сұрауымыз мүмкін. Сол күшінімен әйел кішкене өзі ретте алады. Күшіні ол толғақпен айырмашылығы не дедіңдер қазір? Толғақ, егер ол жатырдың ғана бұшы бетінің жерлі болса, күшіні ол қай бұшы беттер жерлады? Жамбас, диафрагма, ішпер жие бар, да? Осының сыртқына, ішперденің ұлшық еттері осының жиылуына байланысты, значит, ол күшіні деп айтылады, да? Күшіні. Бала жолдасы кезеңі. Бала жолдасы қазір ғана айтыңдар, ол не? Плацента, күндік бау, қабықшалары, да? Оны біз бала жолдасы деп общий айтамыз. Бала туылғаннан кейін жатыр ішіндегі қысымы одан арманды ұлғайып, жатыр жиырлады и соған байланысты бала туылғаннан кейін, содан кейін ғана плацентасы жатыр қабырғасынан ажырап и содан кейін сыртқа шығады. Негізінде бұл жерде механизм қандай? Значит, плацентаның білесіңдер, да? Плацентаның құрамы мұшық етті талшықтар жоқ. Ол жатырмен бірге жиырылып, ішінде қалып қоя алмайды. Значит, астындағы жатыр жиырылған кезінде плацента өз-өзімен соңына бастайды. Значит, биомеханизм бойынша плацентаның соңы келесіде көрсетілген. Плацентаның соңы екі түрлі болуы мүмкін. Шеттен жабысып тұрған плацента шеттен ажырауы мүмкін, немесе ортасынан ажырауы мүмкін. Бұл жерде қан шығыны болады, қан шығыны туралы, да? Қан шығыны, кейде фильм көріп атасындар, да, бірақ бала туылған кезінде дегесі бәрі қан, қалай ойлайсыңдар, ол бәрі нормаль ма?
Қалыпты емес, да? Қалыпты емес. Ол кәдімгі патология, да? Бала туылған кезінде баланың денесінде ешқандай қанды бөлістер болмау керек, да? Бала тап-таза болып туылу керек. Онда сол не? Значит, бірінші кезең, жатыр мойны ашылғанша, бала туылғанша астынан ешқандай қанды бөлістер болмау керек. Тек қана, осы бала жолдасы плацента ажырай бастаған кезінде, сонда ғана тамырлар үзіліп, плацентаның тамырлары үзіліп, да, оны ұстап тұрған. И сол кезде ғана қан шығыны болады, да? Значит, қан шығыны қанша болу керек? 28. Так, оны біз санап білуіміз керек, да, санай білуіміз керек. Вообще, біз орташа айта саламыз ғой, да, вот где-то, қанша, 200-250 мм деп олай айта саламыз. Бірақ ол әр әйелге емес, да, негізінде біз егер точно айтатын болсақ, әйелдің салмағынан оның процент бойынша шығарып білуіміз керек, да, әйел, потому что босануға әртүрлі әйелдер келеді. Біреудің салмағы там, например, скажем, 100 кг, біреудікі 50 кг, да, соның екеуінің бірдей қаншығыны бірдей бола қоймас, правильно же, да, әйелдің салмағынан, сау әйелдер, тек қана, міне, не деп тұр, 0,5% ғана қаншығыны болу керек, 0,5% 50 кг, 60 кг, да, 60 кг салмағынан алатын болсақ, 300 мл. Физиологиялық деп айтамыз, физиологиялық дегеніміз әйелдің денсаулығына зиянды емес қан шығыны, да, осындай болады. А егер ол әйел, скажем, 100 кг салмақ болса, 0,5% ол 500, бірақ 500 бола алмайды, да? Соңғы ең жоғарғы потолок дейміз ғой, да, 400 мл-ден аспау керек. Поэтому қаншама одан артық салмақ болса, әйелде де 100 кг болсын, одан да көп болсын, 400-ден жоғары қан жоғалта алмайды. Значит, 400-ге дейін болады, да, вот ол әйелге, а одан артық болмайды. Егер салмақ 50 кг, 60 кг босануға келсе, салмағы әйелдің, онда қан шығыны тек қана сол санаған 250-300 мл дейміз. Кейде даже ол да болмайды, да? Бұл сау әйелдерді ғана айтып отырмыз ғой, да? А егер ол әйелдер не жазылып тұр, не деп тұр? Анемия болса, қазір әйелдерше әйелде анемия, неше түрлі аурулар, жүрек аурулар, бүйрек аурулар, неше түрлі аурулар бар дейміз, да? Онда физиологиялық қан шығыны бірден сразу 0,3%-ға түсіп кетеді, да? 0,3%, например, сол 60 кг-дық әйел 300 болса, 180 мл, да? Разница бар, да? То ли 180 мл, то ли 300 мл. Анемия бар әйел тек қана босану кезінде 180 мл ғана қан жоғалта алады. Өзінің денсаулығына зиянды емес. Одан көп кетсе, онда ол патология болады. Оған тез көмек жасауымыз керек. Ну, оны қалай өлшейтінімізді, оның бәрін алдын ала сана білеміз, потом оны уже өлшеу білуіміз керек, да? Ну, өлшеуін оны потом практикада үйренесіңдер. Қазір не дейді әйелдерге? Памперс кигіземіз, да? Памперсін өлшейміз. Сол бойынша жат ішінен қаншама қан шыққаны, соны сол кезде уже сәйкестігін тексересіз, да? Так, босанудың үшінші кезеңі. Так, ладно, значит, мен сіздерге тағы да мына теорияда тағы да не айтайын деп едім. Бүгінгі, значит, тақырыбымызда қауіпсіз ана. Осы мына жүктілік физиология бойынша сұрақтарым бар ма? Босанудың алдыңғы бірінші кезең, екінші кезең, үшінші кезең дедік. Анализді практикада үйренеміз дедік, иә? Тез өтіп бара жатыр. Осыдан бастайық. Значит, осы бағдарламаға сәйкес, бұрынғы заманнан бізде ата-баба дәстүрінен, бұрыннан ұрпақ тәрбиелеу ырым тыйым дәстүрі арқылы ұрпақ тәрбиелеген. Даже қазіргі кезде қаншама біздің мәнеміз ғылымымыз, медицина ғылымы дамыған болса да, қазақтар ырымдап жүреді. Әр отбасы, бір отбасы жоқ, ырым жасамайтын отбасы жоқ, да? Сіз осыған арнайы, мен сендерге именно осы бүгінгі тақырыпқа арнайы бір-екі ырымды, одан да көп сендер білетінді шығарсыңдар, да? Осының ішінен мен сендерге бір-екі ырымды таңдап бердім. Сендерге мынадай тапсырма. Бұл ырым, да? Ол ырымды біз жасай береміз, да?
әйел босану кезінде, әйел жүктілік кезінде жасаймыз, да? Қазіргі вот бүгін алған білімдермен бұл арамды әлдеп берсеңдер, да? Мақсатын айтып берсеңдер. Оқығанда басын оқымай қой, деп тек қанарымды өзің ғана оқып, оған жауап тапқаныңды айтыңдар. Кішкене көмек етіңдер, қауіпсіз босану, да? Осы бағдарламаға сәйкес тұрып көрінсеші. Күні жетіп толғата бастағанда көрші үйде де қазан қайнады, тамақ асып, жарыш қазан жасайтын болған. Онда әйелдер жағы пісті ме пісті, түсті ме түсті деп айғайлайды екен. Қазан тез қайнаса толғатқанада да солай тез босанады деген наным бар. Сонымен қатар үйдегі барлық қаптардың, сандықтардың аузын, есікті ашып қоятын ырым бар. Ана босанғанша үйден өзгеге от бермеген. Бұл жерде жаңағы қазақтарда бұрыннан сондай ырымдар көп қой, жаңағы ерінің жаңағы шабарының несін ремейін ағытады деген, сандықтарды ашады дейді, сол кезде бұл жаңағы ырымдар бойынша сол әйел тез босансын, жеңіл болсын толғағы деген ырымдар көп істеген. Сол үшін жаңағы бұл жерде тек өздері ғана емес, жаңағы көрші әйелдер бәрі де сондай қолдау көрсету үшін осындай ырымдар істейді. Шұбатын ішкісі дейді, түйе етін жегізбейді, себебі жүктілік уақыты ұзарып кетеді деп есептеген, бұл ырым түйе батасынан 13-14 ай көтеретінмен байналысты болса керек. Оның үстіне боталар кезде бошалып, алысқа кетеді. Бұл түйенің боталар кезде қатты қиналатын білдіреді. Енді бұл кезде, енді бұрында түйені жаңа ырымда баттатып, неткен бола? Жүнін түткізіп, мысалы, бұрынғы нелерде. А енді қазір мен мысалы ойлаймын, бұл қазір бізді өзіміздің салыстырмалы түрде қарағанда жаңағы допқа отырғызу, әр түрлі жаттығу жасату, жаңа қасындағы серіктестігі, көмектесу, қолдау беру өте болады. Қолдау. Бұл жерде жаңағы тоғаға келмей жатқан кезде жаңағы түйенің үстінен шүреді аттады, немесе түйенің астынан өткізеді. Сол кезде жаңағы тоғаға келуі мүмкін, да? Ана түйенің аттаған кезінде бір қақуайта қаққан қашылғандай психологиясы, психикасы өзгере бастайды. Сонда өз-өзінен бастамай жатқан тұлғағы басталып кетуі мүмкін. Сонда бұл ырымдар бар әйелдің психологиясы жақсызауына байланысты. Потому что барлық процестер айтып отырмыз. Адамның дұрыс психологиядан, миының дұрыс жұмысынан бәрі басталады. Егер бірдемеге сенімді болса, ол обязательно орындалады. Ешқашан да жүкті әйелге, босанушы әйелге айтуға болмайды, сен туа алмайсың деп айтуға болмайды. Потому что егер сен оған ондай сөз айтсаң, ол действительно ертен бірдеке болып, ол сенің сөзіне сеніп қалады. Поэтому қыздар, болашақта өздерің ауыздарыңа, сөздеріңе ие болыңдар. Әйел адамға әр қашанда, әр кезде қолдау жасау керек. Сендердің именно сөздеріңе, көздеріңе даже қалай қарағандарыңа әйел сенімді болады, иә? Жаңа 28, 31, 21 сантиметрге келеді. Нәрестенің алғашқы бөлігі басы кіші жамбас кіре берсе үлкен сегментпен орналасқан. Нәрестенің жүрек соғуы анық, ырғақты минутына 140 соққы. Іштің айналасы 98 сантиметр, жатырдың биіктігі 32 сантиметр. Әйелдің толғағы 3 минуттан 45-40 секундты береді, күшті 200 мл мөлдір қағанақ суы кетті. Әйел күшенгісі келеді, қынаптан зерттеу мәліметтері бойынша жатыр мойнының ашылуы толық, қағанақ суы жоқ, нәрестенің басы жабасы болсында. Бұл жерде жаңағы тапсырмаға бойынша бұл проблемаларын анықтау және диагноз қою. Бұл жерде біз екінші кезеңдегі диагноз қойып тұрмыз.
бұл жерде және де жаңағы асықпай, шуламай, жаңағы қасында акушердің бақылауымен жаңағы таза бір қалыпты жаңағы күшенуін ара тұра жаңағы меңгермей қасында бақылау ғана. Екінші, қауіпсіз бағдарлама бойынша осылайша жүргізуіміз керек. Иә, акушердің бақылауында болып жаңағы асықпай, шуламай өзінің несімен жаңағы қолғабымен күшендіру. Ой, босандыру. Босандыру, да? Иә. Хорошо. Бұл жастағы бірінші босанушы жүкті әйел акушердің бақылауында. Босану әрекеті 6 сағат бұрын басталды. Қағанақ қуығы бүтін, толғақ 3-4 минуттан 40-45 секунд жалғасады, орташа күшті. Босаныш әйел кенеттен өзін ұстай алмай, ауырсыну жиырылуына айқайлар көмек сұрады. Бүкіл кезінде босануға психопрофилактикалық дайындық сабақтарына бармаған. Объективті тексеріс бойынша терісі қалыпты түсті, қан қысымы 120-80, артериалық қысымы 110-70, пульсы 74 минутына, іштің айналымы 85 сантиметр, жатыр биіктігі 35 сантиметр. Нәрестенің жүрек соғысы айқын, ырғақты минутына 147 соққы. Кіндіктен төмен сол жақта естіледі. Нәрестенің орналасу ұзынынан, жатуы жамбасымен, кіші жамбас кіреберісінде кіші сегментімен, қынаптық зерттеу, жатыр мойының ашылуы 7 сантиметр, шеттері жұқа, қағанақ қуығы бүтін. Әйелдердің босану кезіндегі мәселелерін анықтаңыз. Бұл жерде бірінші психологиялық дайындау. Бұл жерде жаңағы әйелді дайындау. Бұның жаңағы дұрыс демалуын. Бағанағы не бойынша? Қауіпсіз босану бойынша бұл жерде де тоже бұл жерде бірінші кезеңде жаңағы бір акушерка бөлінеді бұл жерге, бұған сервис беріледі қасына, және қарау күту принциптері қолданылады, және екінші кезең бойынша жаңағы әйелге асықпай, шуламай, және ұрықтың жағдайын бақылау керек, және әйелмен бірге акушерка бірге болу керек, және бұл жерде нәрестенің болжамды дене салмағы, бұл жерде жаңағы іштің айналуымен жатыр биіктігін қоса алғанда, бұл жерде баланың салмағы 3500 минус ұнамаған нәрселеріңді жазасыңдар, не болды қызықты өздеріңе тоже жазып беріңдер. Бұл как бы кері байланыңыз да, мен келесі сабаққа осының бәрін ойластырып, оны түзетемін. Босану кезеңдері и қауіпсіз ана. Бүгінгі тақырыпқа кітап бойынша да білесіңдер, толық тарауды дайындайсыңдар. Дәріс тезисті сендерге бердім, оны сендер жазып алған жоқсыңдар, оны бәрін жазып аласыңдар. Керек болғаны да, соны бәрін дайындап келесі сабаққа дайындап келесіңдер. Қызықты деректерді. Можете бәрі болдырмай, тек қана бір өздеріңе қайсысына қызықты болса, қызығын жазыңдар. Ауызша директерді ма? Қыздарды тағы да бір аппарат дайындап үлгермей жатырмыз да, дайындаған айта алғанда. Бар да біз еркетіне. Жаңадан туылған сәбидің көзі нашар. Жаңадан туылған сәбидің көзі нашар көреді, бірақ анасын бірден тани алады. Жүктәйелдердің ас қорыту процесі баяулайды, себебі сәбиге қажетті пайдалы азық бөлінуі керек. Томас Битте бала көтерген алғашқы ер адам. Күні жетпей туылған бала 22 аптада 6 күн ғана ана құрсағында болған. Бұл әлемдегі ең кішкентай мерзім, бала қаламсаптың көлемінде ғана болған. Аяқтап айтамын да.